Сәлеметсіздер ме, құрметті Балапан телеарнасының көрермендері? Сәлеметсіз бала, менің атым Зере. Мен анамен қазір сіп салат. Ия, дұрыс. Зере, қазір қай жыл мезгілі? Күз мезгілі. Ал күзде суық па, әлде жылы ма? Суық. Дұрыс. Сондықтан біз ағзамызға пайдалы С дәрумені бар салат жасаймыз. Ол үшін Зере бізге қандай көкөністер қажет? Сәбіз. Жақсы. Майонез. Жақсы. Тұз. Тұстар. Тұз, бұрыш және сар. Сарымса. Жақсы. Ең маңызды бізге не керек? Ең маңызды салат. Жапырақтары. Жапырақтары. Және? Және үш. Үш. Жұмыртқа. Жақсы. Біз салат жасауды бастаймыз. Оған шағын ғана тұз себеміз. Келесі зерені қосамыз? Қаттық. Я, әпер маған. Жақсы, енді біз мұна дайын сәбізді ұдысқа яшық етіп саламыз. Зере, енді ортаға біз не саламыз? Салат. Салат. Жапырақтарын, е? Әкел маған, мен салайын. Осы жұмыртқадан біз балапан жасаймыз. Ол үшін бізге қара бұрыш және сәбіз керек. Мұне осындай балапан шықты. Жақсы, оны біз ұяшыққа қолдайыз. Қындырамыз, е? Оны мұнда қоя ғой. Бізде осындай салат дайын болды. Зере, сен қандай телеарнаны көресің? Телеарнасы Балапан. Жақсы, олай болса, біз Зере екеуміз бүгін Балапан телеарнасына сай осындай Балапан салат жасады. Құрметті көрермендер, осындай салаттарды үйіңізде істеп, дастарханды безендіруге болады. Олай болса, келесі кездескенше сау болыңыздар, балалар! Сау болыңыз, балалар!